Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге өте дәмді, жұп-жұмсақ болып шығатын, құрамы да қарапайым заттардан тұратын өте дәмді пирогты әзірлейтін боламыз. Видеоны толықтай қарап, менің каналыма тіркеліп, қоңырау батырмасын басып қойды ұмытпаңыздар. Сонда менің видеоларымды алғашқылардың бірі болып көретін боласыздар. Алдымен құрғақ ыдысымызға бөлме температурасында жұмыртқаны салып аламыз. Үстіне қантымызды қосамыз. Және ванилин немесе ванилин қантты қосып, жақсылап миксердің көмегімен 2 есе масса болып ұлғайғанша араластырып алатын боламыз. Біздің массамыз әппақ болып ұлғайғанда ғана миксерімізді тоқтатамыз. Содан соң үстіне сұйық майымызды және бөлме температурасында айранды қосып, тағы да 1-2 минуттай миксермен араластырып алатын боламыз. Ұнымызға разрыхителді қосып аламыз. Кішкене араластырып, илеуіштің көмегімен өткізе отырып, массамызға шетінен қоса отырып, миксердің көмегімен араластыратын боламыз. Ұнның барлығын бірден қоса салмаймыз. Осылай шетінен қоса отырып, жақсылап миксерлесек, соғұрлым біздің пирогымыз көтеріліп шығатын болады. Барлығын толықтай жақсылап араластырып аламыз. Ендігі кезекте лопатканың көмегімен шет-шетінде қалған ұндарды да қосып, жақсылап араластырып аламыз. Біздің массамыз мінекей дайын болды. Енді формамызға құйып аламыз. Пешімізді алдын ала 180 градуста қыздырып қоямыз. Домалақ формаға орналастырсаңыздар да болады. Мендегі форманың диаметрі 30-20. Бетін тегістеп, кез келген жемісті, қатырылған жемістерге кішкене кукурузный крахмал қосып араластырып, біздің пирогтың бетіне сеуіп шығатын боламыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста 30-35 минуттай пирогымызды пісіріп аламыз. Мінекей достар, біздің пирогымыз дайын болып шықты. Оның піскен-піспегенін осылай шпажканың көмегімен тексеріп аламыз. Осылай дастарханға ұсына берсеңіздер де болады. Мен бетіне шоколад пен сары майды ерітіп, ганаш қылып құйып, жақсылап тегістеп алдым және сәндік үшін осылай арахисті да сеуіп шықтым. Біздің пирогымыз өте дәмді болады. Қалауларыңызша бетін сәндесеңіздер болады. Өте дәмді, жұп-жұмсақ болып шығады. Кез келген қонақтарыңызды ұялмай қарсы ала берсеңіздер болады. Мінекей достар, біздің пирогымыз оңай әрі қолжетімді заттардан жасалады. Сіздерге де жасап көруді ұсынамын. Біздің отбасымызға ұнады, өте дәмді, керемет болып шықты. Видеоны толықтай қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Нұрия Амангелді. Видеом ұнаса лайк басып, пікірлеріңізді қалдыруларыңызды сұраймын. Келесі видеода жолыққанша.